Амебис, келдік. Ақшаңызды жіберейін. Рахмет. Жақсы. Сау болыңыз. Сәтті өтсін. Мобильді қосымша арқылы такси жүргізіп, курьер болып қызмет етесіз бе? Демек, сіз де жеке кәсіпкер ретінде тіркелуіңіз қажет. Егер де табыс тауып, оның салығын төлемейтін болсаңыз, 15 айлық есептік көрсеткіш ретінде айыппұл төлейсіз. Қажет деп ойлайсыз ба? Жеке тұлғаның тіркелуі? Жоқ, конечно. Не керек бар? Айына 1% қана екен. Дейді. Бізді 1%. Екі өсім бәрін алуын бәрін тапсырды. Мен сонда 4000 теңгедей шығады екен. Солай шығып тұрмыз. Иә, жалпы қалай табысыңызға кері әсер етті жоқ па? Былай. Тым разница жоқ. Тіршілікпен таксоға төлеп 5-10 теңге болса да ақшаның артықшылығы жоқ қой. Мен өзім оны қолдамаймын. Арнайы қосымшаларды қолданып, қызмет көрсететіндер айлық табысының 1% салыққа береді. Ал жеке кәсіпкер ретінде тіркелмесе, 10% төлеу қажет. Бүгінге дейін 23 мың такси жүргізушісі онлайн платформаларды пайдаланады. Егер де қазір олар жеке кәсіп тіркелмей жұмыс істеп жүрсе, зейнетақы түспейді біріншіден, ертең уақыт келгенде, иә. Және тегін медициналық қызметтер алу мүмкіндігі көбінесе таксистер, таксопарктар деген айтады, солар арқылы жұмыс істейді. Олар бөлек комиссиясы бар, яғни платформалық комиссиясын бөлгенде, сосын таксопарктың комиссиясын бөлек. Жеке тұлға ретінде өз бетінше әзірше жүргізе алмайды, такси бола алмайды. Автокөліктер болып өз бетінше жұмыс істеймін десе, ондай мүмкіндік қарастырған қазір. Ал мәжіліс депутаты Ерболат Сауырықовтың сөзінше, қазір жолаушылар тасымалы көлеңкелі бизнеске айналып барады. Сондықтан да бұл заң азаматтардың қауіпсіздігін сақтау үшін қажет. Жолаушыларды тауып беретін компания ертеңгі күні, мысалы, ол машинасының көлігінің техникалық ахуалын тексереді. Және жолда жаңа адамдар тасымалдау барысында бір көлік оқиғасы болып, ішінде адам қаза болып, басқа нәрсе орын алатын болатын болса, жаңа тіркелмеген, мойнына ешқандай жауапкершілік алмаған кәсіпкер субъектісі жоқ адамдар ол жерден оңай құтылып кетеді. Кез келген адам өзі жаңағы бір азаматты тасымалдап, одан ақша тауып, одан ақша алу үшін оның жауапкершілігін сезіну керек. Жазда белгілі бір өзгертулер енгізілді салық кодексіне, әлеуметтік кодекске. Біріншіден ол интернет платформаларының операторларын салық агенті ретінде олар толықтай такси жүргізушілерінен, курьерлерден салық сомаларын ұстап қалып, бюджетке өзгерту дейді. Екіншіден ол әлеуметтік төлемдер сомаларын, яғни олардың мөлшерлемелерін, ставкаларын 1%-ға дейін төмендету. Және де үшінші өзгерту ол бір мезгілде бірнеше арнайы салық режимін қолдану мүмкіндігі. Бұрынғы потенцияқты тек мобильді қосымша арқылы электронды түрде жүзеге асыру. Бұл жерде салық көлемінің ставкасы 1%, және де айтылған жаңағы әлеуметтік төлемдер бар. Сонымен қатар такси тізгіндеушілер немесе курьерлер айлық табысының 3% әлеуметтік төлемге аударуға тиіс. Мұндай жағдайда олар таксопаркке қосымша төлем жасамайды, әрі салық бойынша есеп бермейді. Ол автоматты түрде жүзеге асырылады, дейді мамандар.